Құрметті достар, біз жүргізуші куәлігін алуға тест тапсырып, мына Provna Test Safety Driving KZ деген сайтта Provna Test тапсырып, қазір мен сіздерге түсіндіріп өтем. Қалай тапсыру керек, қалай түсіну керек деген сияқты. Қалай талқылау керек, ПДД деген, Правила дорожного движения деген ереже бар. Сол ереже бойынша мынада түсініктемелер беріледі. Мен бұны сатып алған жоқпын. Доступ негізі доступ 1,5 теңге тұрады. Доступты ақшаларыңызды қиып сатып алсаңыздар, жүргізуші куәлігін алам дегендер, сіздерге айтам, ақшаны қиып сатып алсаңыздар 1,5 теңгеге доступ 1-5-6 күнде дайындалып, ешқандай автошколасыз, таныстарсыз біреуге ақша беру, леу беру деген сияқты ондайдан аулақ болып, бір аптаның ішінде өзіңіз жүргізуші куәлігін алып, және де жол ережесін жақсылап түсініп алып, смело рөлге отырып, машинаңызды айдап кете беруіңізге болады. Сондықтан мен тез-тез мына Provna Test қарап сіздерге түсіндіріп берейін. Ал бастайық. Так, вообще мына жерде 20 сұрақ 20 минут дейді. Допустим, 4 дейді. 4 қадай жіберсем, мен уже тестті тоқтатам. Ал нағыз тестті автоционда 40 сұрақ болады. 40 сұраққа 40 минут беріледі. Сіз минимум 32 сұраққа дұрыс жауап беруіңіз керек болады. Сондықтан да дұрыстап дайындалыңыздар. Тестті жаттауға болмайды. Дұрыстап түсініп алу керек. Потому что бір-біріне ұқсас сұрақтар өте көп болады. Сондықтан түсініп алыңыздар. Бастайық. Ваши действия в данной ситуации дейді. Мен, кстати, мынаны қазір қазақша аударайын. Қазір орысша бір тапсырып жіберейін. Келесі видеоны қазақша салам. Ваши действия. Маған просто орысша тапсырған ыңғайлы, себебі қазақша түсіну өте қиындау, бірақ қазір тапсырып көрем онда. Ваши действия в данной ситуации. В данной ситуации қараймыз. Мына шлагбаум жабық. Значит, поезд келе жатыр деген сөз. Мына линия сплошная. То есть мынада үзілістер жоқ. Сондықтан варианттарын қараймыз. Остановитесь и продолжите движение только после открытия шлагбаума. Бұл қолайлы вариант. Продолжите движение объект шлагбаума. Бұл дұрыс емес. Продолжите движение убежившего отсутствия предыдущего поезда. Дұрыс емес. Сіз тоқтауыңыз керек. Содан кейін шлагбаум ашылғаннан кейін барып жүресіз. Логично. Бұны сіздер білесіздер. Мен де білемін. Подтвердите. В каких случаях движение по дороге, покрытой льдом, наиболее опасное? Түсініп да? Барлықтарыңыз орысша түсінесіздер. Түсінбегендеріңіз келесі қазір, дәл қазір түсіремін. Қазақшасын. Пока ұрыспай тұра тұрыңыздар. Когда температура воздуха выше точки замерзания воды? Міне, бұл қолайлы вариантқа ұқсайды. Когда температура воздуха ниже точки замерзания воды? Вода оксайда. В данной ситуации температура на безопасность не влияет. Влияет. В каких случаях движение по дороге повреждено наиболее опасное? Когда температура воздуха ниже точки замерзания воды. Осал. Олай говорят. Өйткені күн суық болған сайын, мұз одан сайын қат-қат болады. Және жол тайғақ болады. Каких направлений вам разрешается продолжить движение в данной ситуации? Қараймыз. Бізге қай жаққа жүруге рұқсат беріліп тұр қазір. Мынау сізге мына жол односторонний деген сөз. Мына жолақ соны білдіреді. Мынау сіз келесі түсетін жол бар ғой, мына жол. Мына жол емес, мына жол. Сол көлденең тұрған жол. Бір односторонний движение деген сөз. Сондықтан сіз оңға бұрыла алмайсыз, солға бұрыла алмайсыз. Себебі сіз мына жолақтан
Егер сіз солға бұрылатын болсаңыз, сіз мына жерге тұруыңыз керек. Мына линияға. Полосаға. Ал сіз мына полосаға тұрсыз. Значит, сізге тек қана алға жүруіңіз керек. Түсіндіңіз ғой? В каком направлении развития автомобиля включен пробуксовщик? Мынау егер мынау май қызметкерлері екен көріп тұрмыз. Осылар. Егер мына несін қосқан жағдайда бұларға по-моему, бұлар сигнализациясын қоспаса правила бойынша жүру керек болады. Ал егер сигнализациясын қосқан жағдайда менің ойымша бұлар менің ойымша емес, сигнализациясын қосқан жағдайда бұлар барлық неге ережеге қарамай жүре береді. Бұл тек мына несін қосып қойды, значит ол правила бойынша жүреді. Қызыл жанып тұр, дополнительный не жанып тұр, оңға қарай, значит оған тек оңға бұруға болады. На каком минимум дороже вы должны запрещено? Сіз қаншалықты расстояниеде тоқтауыңыз керек дейді. Мынадан жүруге болмайтын кезде 15 метр алшақ тұруыңыз керек. Водитель какого автомобиля правильно остановился для высадки пассажиров в данной ситуации? Орысша сөйлегенде ұрыспаңыздар, боқтамаңыздар. Бұл бәрімізге қолайлы. Так, қайсысы дұрыс тоқтады? Мынау дұрыс тоқтады ма, мынау дұрыс тоқтады ма, мынау дұрыс тоқтады. Қараймыз. Мынау дұрыс тоқтаған жоқ. Неге? Себебі міне А тұр. Автобустың полосаға тоқтауы болмайды. Мына линия сплошной. Мынау нарушай деп тұр. Бұл штраф төлейді. Мынау дәл жолдың қақ ортасында тұрып алған. Бұл дұрыс емес. Мынау бізде қызыл автомобиль, значит не нарушает. Водитель автомобиля красного цвета. В какой закон трейд можно был нарез препятствий? Сіз былай жүре алмайсыз. Себебі сплошной линия. Сіз былай негізі жүруге болады, по-моему. Так, екі дейік. По какой из полос данного направления вы продолжите движение после операционного пункта? Так. Сіз населенный пункт жүрсеңіз. Автобусты өткеннен кейін сіз өзіңіз білесіз қай полосада жүрсеңіз. Разрешение вам остановка указана в месте. Бұл жерге тоқтауға болмайды. Все, на данном участке. Мынау жасыл белгі автомагистраль деген. Үлкен жылдамдықпен жүреді деген сөз мына трассада. Значит, сізге буксировка дейді. Так. Буксировка, по-моему, разрешается. Не дали второй полосы. Қате кетті. Просмотр дейміз. Қай жерде қате кетті? Міне былай қараймыз. Когда температура воздуха выше точки замерзания воды. Выше дейді. Бұл жерде кішкене спорный. Ладно. Мысалы температура жоғарылаған сайын ол плюс деген сөз. Ал температура төмен десең, ол минус деген сөз. Бұл жағы ладно, бұл сұрақты түсініп алу керек. Міне мына сұрақты қарап алыңыздар.
Мына 20 ай өмүркелери пробиз коймай жок кылган жагдайда ол жол эрежесине карамай жүрө берет экен. Келеси сурак кай жерден келет? 10 метр. Бул жерде 10 метр жерде токтоого болот. Так. Так, муну Минусы не Егер дұрыс түсіндік мына жерде. Міне қарап отырсыздар ма? Мына жерде түсініктемелер берілген. Көріп отырсыздар ғой да? Мына жерде егер біз өте алмайтын жағдай болған кезде біз обочинамен жүрмеуіміз керек, мына жақтан жүруімізге рұқсат екен. Так, мен просто біраз болған тапсырмағаныма чемоданыңды мен бұдан так бір жыл бұрын алғанмын, өзім жүргізуші куәлігімді, сосын ұмытып уже мына файлдар мысалы көп қолданылмайтын болған соң ұмытып қалған правилалар ғой. Міне буксировка, мынау мен мына жерде қате жібердім, бұны бұл бүйдеп тұр, надан учаскеде тек міне дәл мына жерде саған бола ма дейді, дәл мына палатада. Мына палатада конечно болады. Мен бұны дұрыс түсінбеппін. Хорошо, вот. Автомобильдерде болады. Түсіндіңіз ба? Сондай сияқты. Міне осылайынан новый тест десеңіз новый тест шығады. Осылайынан тесттерді тапсыра берсеңіз болады. Бірақ негізі сіздерге айтарым, мынаған дос сатып алып осыған кіріп дайындалғандарыңыз жөн. Міне тағы да тапсырып көрейік. Данной ситуации. Ну, жаңағы сұрақ. Вот. Кстати, мына штраф жөнінде 3 сұрақ болады. Медпомощтан 3 сұрақ болады. Управление танысмен сіз водительного знакомого определения. Учет штраф. Так. Алкогольное опьянение. Екі жылға жүргізуші куәлігінен айырылады. Міне егер сіз шығып мына жоғары көтеріліп жатсаңыз, сіз мына төмен түсіп жатқан автокөлікке жол беруіңіз керек. Путь вроде до полной остановки. Тормозной путь тебя отлал. Вы вместе вы остановитесь, чтобы себе делали. У первой, так, у второй, походу, дороже разметки. Ну, лишь бы тох-то есть дальний, он так хал. Разве смотрите, вы уже были вот раз, хотите вместе. Міне мынаған сіз жол беруге міндетті емессіз. Неге? Өйткені ол мына жолға енді шығайын деп жатыр. Значит, ол мына жолда жүріп жатқан бүкіл машинаны күтіп барып жолға шығу керек. Тек мына жерге қоюға рұқсат беріледі. Себебі мына Қарағанды дейді ғой мысалы. Так, но населенный пункт как когда? Значит, Ширгиде кое-где у Лана.